Достар, бүгін біздер 1.16 Майнкрафтында скайблок емес, мынандай бір блок выживаниясын ойнайтын боламыз. Мәссаған. Ай, түсіп кеттік қой бір блок выживаниясында. Мен мирімді үлкейтіп батырмын. Қазір, ой, қазір көрсетемін. Нарада өліп қалса, қазір нараны сындыра береміз. Давай. Не шығады екен? О. Такс, такс, такс. Осымен нұрланды жауып тастайықшы. И то қазір не өлеміз. Такс. Бүйтейікші. Ай, істей алмай деп тұр ғой. Ой. Нараны сындырамыз, мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтеміз. Так, нарада мынаны да бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Нарадан шығатын кезде бүйтіп шығамыз. Зат жасамасам қазір. Үйде менде ағаш бар. Ағаш жасап алайын, такс. Мынау немене? Так, ағаш жасай алмаймын ба немен? А, міне. Маған бір ағаштың өзі жетеді ғой. Так, мынаны сақ қоя саламын. Мынаны да сақ қоя саламын. Мынаны алып бүйтемін, мынаны алып бүйтемін. Так, мына ағашты алып бүйтіп қояйық. Болды. Өйстіп шығып жүреміз. Так, қазір мынаны сап қоямыз. Одан кейін мынаны аламыз да аны. Былай мынаны істейміз. Болды. Енді жатын кезде өйстіп шығамыз. Так. Так, не істеп болады екен қазір? Мына бір блок выживаниемізді қаза берейік. Қазір не шығады екен? Камень шықты. А, камень емес екен. Ағаш екен ғой. Камень әлі шыққан жоқ маған ондай рецепттер. Қазір бізге егін егу. О! Мәссаған. Мынаны қарасаңыздаршы. Мынаның үстінде не бар? Көрдіңіздер ма мен не тапқанымды? Ла, ой, скайблок деп айта беремін. Бір блок выживаниясында осындайлар шығады. Мә, күшті ғой. О, шошқа. Давай, шошқа, мына жаққа. Ей, ол жаққа түспе. Өлесің. Сол жақта жүр, давай. Мыналарды ала берейік. Так. Такс, такс, такс. Мына шошқа да жүре береді екен. Ойбай, өзім түсіп кеттім. Болды. Бір бәле шықса, ол жаққа түсіп жіберемін. Ой, ана шошқа түсіп кетті ғой. Шошқа абайла. Мобтар шықса өліп қаласың. Ой, тағы шошқа түсіп кетті жаңағы. Ой, ой, немене? Кирка алайыншы. Кирка менде бар екен ғой. Осындай мод күшті прям. Енді анда-санда осы нені түсіріп тұрамын. Бір блок выживаниясы. Так, ағаш. О, не шошқалар уже бәле болды. Уа, немене? А, бағанағы мына жақтағы анау шықты ма? Шықшы. Ойбой, түсіп кетті ғой. Байғұс, байғұс. Бағана мен ойнап жатқанда неше сиыр шыққан. Так, қарбыз. Тағы қарбыз. Ей, кетші бар. Так, қарбыз. Тағы шошқа. Анау шыға береді екен. Кетші бар. Сундук тағы не шығады екен? Мә, саған. Там, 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 там. Не, күшті анау деген. Так, сундук көп шыға берсін. Сундук көп шыға берсе, мен де көп зат ала беремін. Достар, бізде қой шықты. Так, менде зат толып кетті. Қазір мынаның бәрін сатып тастайын. Так, мына зат толтырғанша мынаны. Так, мынаны зат толтырып жатыр. Мынаны мына жаққа саламыз, мынаны мына жаққа саламыз, мынаны мына жаққа саламыз, мынаны мына жаққа саламыз. Мынау мынандай күткен уже. Так, мынаны мына жаққа, мынаны мына жаққа, мынаны мына жаққа, мынаны мына жаққа. Мә, мә, мә. Е, мә, мынау мына жақта тұр. Так, енді мынаны бүйтіп қоямыз. Мен мынандай шыққан жоқ па не менде әлі. Кер өзінде тұра берсін. Жерімізді үлкейтейік, давай. Так, достар, жерімізді бізде деген үлкейтіп жатырық. Ойбай, ойбай. Так, бүйтіп бүйтіп көтереміз, достар. Так. Сосын бүйтеміз. О, жеріміз кәдімгідей үлкейіп жатыр. Біздер қазір үй саламыз ғой деймін. Үй салсақ мощный болады қазір. Нараға почти мынаны үлкейте берейін мен, нараға үй соғамын. Ойбай. Ағаштар көп керек маған. Сосын песоктар керек маған. Сосын каменьдер керек печкаға. Әйтпесе мен деген терезе істей алмаймын ғой. Менде деген ағаш бітеді. Так, міне, міне. Ми. Қазір үй соға беріп біздер деген. Қайсыдан соқсақ болады екен, ағаштың қайсысы көп? Меніңше мынадан соға берген дұрыс. Өйткені мына ағаш көп та. Міне, елу. Әй, шамалы жерді үлкейтеміз ау. Так. Тоқтаңыздар. Маған деген жер керек қой. Үй соғу үшін. Так, әзірше бір шамалы кішкентайлау қылып соға берейік. Деп потом жеріміз өткенде не істейміз ғой. Ай, әзір үлкейтпей өйстіп тұра берсінші. Бүйтіп қазір жерім бітіп қалады да мен. Мынау бүйтіп ұстап қоя салайық, мынаны ой, ой, мына шошқа кетші бар. Алғаш рет камень бар. А, жоқ, каменіміз кетші бар. О, а, е, кстати, мен мына қойды өлтіріп алайын. Әйтпесе төсек жасай алмай қаламын ғой. Шошқа, сені де өлтіре саламын да. Бері. Ей, бері. Өлмеймісің ба? Мен сені өлтіремін ғой бәрібір. Қарбыз. Ағаш. Жер. Жер. Молодец. Жер керек маған көп-көп. Ағаш та былай по идее керек. Жаңбыр жауа береді. Бағанадан бері жаңбыр жауа береді. Маған негізінде көп көп. О! Қой берген не өлтіріп тастаймын деген. Төсек жасауға болады маған. Енді бір қой шықса, болды, сонымен менде төсек жасай аламын. Қазір шықпаса жасаймын. Бірақ шығуы мүмкін ғой, шығады ғой, обязательно. Қазір панда шығуы мүмкін, бірақ ол көбіне. О, қандай сиыр? А, мынандай үстіне саңырауқұлақ қосып кеткен сиыр. Жүре берсін. Оның қажеті жоқ, өлтіру. Так, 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 қазір не істейміз, не істейміз? Мынаның жерін үлкейтейік. Қазір үлкейтіп алайын, сосын түсіремін. Ойбай. Ой, не болып кетті? Ой, не. Так, міне. Көптеу шамалды үлкейттік. Мына сиыр бураға бізде деген бақша соғып сөйтеміз. Сундугымызда көп-көп деген заттар бар. Так, камен қашан шығады екен? Қазір мына сиыр шығады, қазір қарап тұрыңыздар. Қазір сиыр шығады. Айттым ғой. Баршы бұрын. Ой. Так, қазып қояйын. Достар, бізде мынандай сиыр шықты және де ана сиыр, мына сиыр мынау жүр. Мына сиыр. Ана сиыр қаяқта ғой? Ана жаққа түсіп кетті ғой. Мына жаққа түсіп кетті ғой, короче. Менде осындай сиыр. Достар, мен бүкіл сиырды мына жаққа шығарып тастадым. Неге дейсіздер, өйткені қазір оның бәрі не болып кетті? Мына жаққа шыққан түсіп кетті. Оның бәрі түсіп кеткен соң, мен мақұл жүре берсінші. Ой. Достар, короче, мен ана бүкіл сиырды өлтіріп тастадым. Менде 2 опыт болды. Міне, қақат болды. Ана міне 9 осы заттар. Осы бүкіл өлтіріп тастадым. Короче, достар, мен деген қараңыздар, жерімді үлкейтіп тастадым. Енді қазір бізге деген үй соғуға болады. Қазір үй соғамыз. Так, достар, мен деген, короче, қазір, қандай ағаш еді? Мынандай ағашты. Ой, лақтырып жібердім. Так, аламыз енді. И потом бүйтіп бүйтіп. Ұзын қолдың қажеті жоқ маған. Ой. Өшіп шыға салайын. Короче, достар, менде ағаш бітіп қалды. Осы жерден видеомды аяқтаймын ау деймін. Ал енді сау саламат болыңыздар. Айтпақшы, осы видеоға лайк басып подписаться етіп кетіңіздер. Ал енді давайте.